Павлодар жастар құрамасы, Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университеті. Әне бір маржан көз, қараша сұлу, жұлдызды көрермен алдыңғы қатарда. Жарық, дыбыс, камераға сәлем жолда. Телеарна төрінде біз сүйетін ойы оян қандай жастар атайды оны жайдарман. Көрсемші қашан, дәл қазір ұлттық арнада. Қызық, бәлкім, күмән жоқ, көңіл көтереді жаңа маусым. Ендеше біз бастаймыз. 8-1 ойындарының жұлдыздары. Біздің маусым бойындағы бас демеушіміз енді Павлодар облысы маңындағы барлық Ресей Федерациясының қалалары. Ресей Федерациясының қалалары. Енді біздің үйде екі көлік. Достар, көреміз: Ресей Федерациясы, Омбы қаласы. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a. Саламатсыз ба? Біз қазақтар едік. Тізімді көрсетіп жіберші. Аха. Бізге екі Тойота Королла, екі Геленваген, қалғанына Део Матиз. бір Део Матиз бар ма? Ту, қазақтар, сендер қоймадыңдар ғой. Барлық көлік сатылып кетті, бізде көлік жоқ. Жарайды. The way you move it, you make my people. Тоқта, мүмкін, бүкіл автосалонды сатып аламыз. Қайтадан ба? Достар, мектепте әр 90 басталғанда бізді мұғалімдер парталас көршілермен алмастырады, яғни ауыстырады. Сонымен көреміз: 90-ның басы, мектеп. Айнұр, сен Қайратпен отырыңдар. Айжан, сен Нұрболатпен отыр. Олжас, сен Жақсылық екеуің бірге отырыңдар, иә. Қалай мұғалім Жақсылықпен? Соны айтамын, неге бүкілі ұл мен қыз отырады, а біз ұл мен ұл отыру керекпіз? Иә. Енді маған не қыл дейсіңдер? Бізге европалық стандартқа сай болу керек. Қазақстан дауысы бағдарламасын интриганы мүлдем ұстай алмайтын жүргізуші жүргізсе. Құрметті достар, бізде супер финал. Бізде екі ақ қатысушы қалды. Бұл Абдулла және Қасымхан. Мінекей, мен соңғы нәтижелерді оқыған кезде, Қасымхан, сен мойыма. Өмір алда, сен әлі жас. Достар, сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен алюминий зауыт